Тіл тағдыры, ел тағдыры. Шымкент қалалық тілдерді оқыту әдістемелік орталығына биыл 25 жыл. Мерейлі датаға орай тіл саясатын жүзеге асырушылар республикалық конференция өткізді. Қалалық мәдениет, тілдерді дамыту және архивтер басқармасына қарасты мекеменің ширек ғасырлық тойына еліміздің әрқиырынан келген өкілдер қатысты. Олар тіл саясатына қатысты баяндама оқып саладағы өзекті проблемаларды талқылады. Біздің балаларымыз хаппи бөздей деп құттықтамаса, бір-бірімізді біз туған күніңмен, мерекеңмен деп қоя салмасақ, туған күнің құтты болсын, мерекеңіз құтты болсын деген сөзді қолдану керек, құтты болсын деген сөзді. Бұлар бізді мінекей алып бара жатыр, өзімізге байқатпай тілдің табиғатын алып бара жатыр. Мына батыстың зерттеулерінде фонетикадан өзгеріс келеді, грамматикадан тілге лексикадан келеді, сосын грамматикадан келеді деп көрсетеді екенде, осылардың ішінде грамматиканың қозғалғаны ең қауіптісі деп айтады екен. Біз грамматиканы да қозғап алдық қазір. Мен ойлаймын деп сөйлейміз. Мен ойлаймын деп сөз бастаймыз, сосын ең соңында үлкен рахмет дейміз, ана большой спасибоның жаңағы калька аудармасымен. Көрдіңіздер ме? Ал ол қазақшада менің ойымша, анау соңындағы сөз көп рахмет қой, көрдіңіздер ме? Әдістемелік орталық 1997 жылы құрылған болатын. Осы мерзім ішінде 27 мыңнан астам азаматқа тіл үйретті. Олардың 16 мыңы қазақ, 3800-і орыс және 2047-сі өзбек пен өзге этнос өкілдері. Үш тілді жетік меңгерген жастарды ынталандыру мақсатында шеберлік сағаттары мен түрлі байқаулар ұйымдастырып келеді. Мемлекеттік тілдің қолданыс аясын кеңейту негізгі мақсаты. Бізде тек қана қазақ тілде қазақтар ғана оқымайды ғой, бұл жерде өзге этностар да бар. Өзге этностарға мысалға қазақ тілін оқытады. Қазір көптеген қазақтар келіп жатыр, біз орысша білмейтін едік, орысша оқуға болады ма деп. Солай бар. Ағылшынды білесіздер, ағылшын ол әр кезде де сұранысқа ие тіл. Сол себепті осы бізде негізі ақысыз түрде тілдерді үйрету біздің орталық. Әдістемелік те көмек береді. Әдістемелік көмек ол мектептерге, жаңағы мектептің мұғалімдеріне. Қазір бұл орталықта 12 ғана кадр жұмыс істеп жүр. Тіл үйрететін мамандардың айтуынша жалақының аздығы бұл салада ұзақ тұрақтап қалуға қолбайлау екен. Сондықтан мекеме қызметкерлері жаңа Қазақстанның жаңа саясатынан көп үміт күтеді. Шара барысында еңбегімен еленген бірқатар азамат алғыс хаттармен марапатталды. Сәкен Сапарбеков, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.